Теңдессіз титан магний комбинатымен ТМД-дағы алдыңғы қатарлы онкологиялық орталық. Мемлекет басшысы Шығыс Қазақстан өңіріне жасаған жұмыс сапарында бірнеше маңызды нысандардың жұмысымен, тыныс-тіршілігімен танысты. Сондай-ақ майлы дақылдардың тәжірибелік шаруашылығымен Лубани шеберханасы, жеңіл атлетика, манежі сияқты кешендердің қай-қайсысы болмасын Шығыста ғана емес жалпы елдің дамуына серпін беретін маңдай алды нысандар ретінде бағалады. Әріптесім Берік Дүйсенбайдың сюжетінде толығырақ. Қала аспанын торлаған қою қалың қара бұлт шаһар тұрғындарының тыныс-тіршілігінен хабар беріп тұрғандай. Өңірдегі металлургиялық өнеркәсіп ошақтарының дені осында. Тиісінше тұрғындар үшін үлкен проблема бар. Экология. Мемлекет басшысы әуежайдан кейін аттың басын бірден көп бейінді онкология және хирургия орталығына бұрды. Аймақта онкологиялық аурулар деңгейі республикалық орташа көрсеткіштен жоғары. Қазір іргесі 1947 жылы қаланған онкологиялық орталықтың жұмысына ерекше мән беріледі. Мұнда заманауи медициналық қондырғылардың көмегімен қатерлі ісікті ерте анықтауға болады. Обырды сәулемен алып тастау технологиясы жолға қойылған. Сегодня в нашем центре представлены все виды. Бүгінде біздің орталықта онкологиялық ауруларды емдеудің барлық түрі бар. Ол хирургия, химиотерапия және сәулелік емдеу және оңалту. Сол себепті де шетелге шығудың жөні жоқ. 7-8 жыл бұрын өңір тұрғындарының дені басқа елдерге ем алуға баратын. Қазір бұл тенденция азайды. Ол аз десеңіз басқа облыстар мен көрші Ресейден де ем алуға көп келіп жатыр. Қазір мысалы Украина, Монголия және Өзбекстаннан келіп ем алып жатқан пациенттер бар. Оларды біздегі заманауи қондырғылар мен жоғары технология тартады. Мемлекет басшысы жоғары дәлдікпен диагностика жасайтын және онкологиялық ауруларды емдеуге мүмкіндік беретін заманауи медициналық құрылғылардың жұмысын көрді. Олардың арасында магнитті резонансты томография, электроверса HD желілік үдеткіші соңғы үлгідегі аппараттар бар. Орталық радиологиялық суреттерді сақтауға, тез анықтап нақты уақыт режимінде зерттеуге арналған архивтеу жүйесімен де жабдықталған. Сызықтық үдеткіш аппараты бұл Қазақстандағы ең алғашқылардың бірі болып орнатылған ең соңғы үлгідегі заманауи қондырға. Сызықтық үдеткіш дегеніміз не? Ол қарапайым тілмен айтқан кезде онкологиялық ауруларды емдеудің тәсілі, яғни сәуле мен қашықтан емдеу. Оның мәні адам ағзасындағы жасушаларды зақымдамай, сәулені ісікке дәл бағыттаумен байланысты. Мекеме айына 3700-ден астам адамды қабылдайды. 39 маман Италия, Израиль және Ұлыбританияның алдыңғы қатарлы емханаларында арнайы курстардан өткен. Онкологиялық орталықтан кейін президент титан магний комбинатына барды. Өндіріс ошағы титан мақтасы мен құймаларын шығарады. Здравствуйте. Как ваши дела? Хорошо. Я посмотрел предприятие, оно по многим параметрам передовое, а масштабы там становится нахожи. Өте жақсы кәсіпорын, қарасам озық технология бар екен мына жерде. Сондықтан Қазақстан үшін, еліміз үшін осындай кәсіпорын өте қажет. Құрметті президент достар, біздің өндірісімізге келгеніңізге өте қуаныштымыз. Менің атым Дәурен Должасов, мен бір цехта жұмыс істеймін. Орналасқаныма 12 жыл болды, жұмысым өзіме ұнайды. Жас мамандарды тәрбиелеп жатырмыз. Қазақ титаны дүниежүзілік нарықта 14%, аэроғарыш саласының 20% үлесін иеленіп отыр. Ұшақтардың жапсырма бекіткіштері де осында жасалады. Кәсіпорын өнімдері АҚШ, Ұлыбритания, Франция, Қытай, Оңтүстік Корея және Үндістанға тасымалданады. Қасым Жомарт Тоқаев өңірдегі элиталық тұқым шаруашылығының қызметімен де танысты. Мұнда ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесінде сұрыпталған күнбағыстың жаңа будандары, соя мен бидай сорттары таныстырылды. Кәсіпорын дайындайтын тұқымдарға отандық шаруалар қызығушылық танытып отыр. Бұдан бөлек Ресейдің 7 өлкесіне экспортталады. Майлы дақылдардың тәжірибелік шаруашылығында 400 адам еңбек етеді. Тауарлы сүт фермасында 75 жұмыскер бар. Мал басы 2900-ге жуық, сауын сиырлары 1000 бастан асады. Әр сиыр жылына 12700 литрдей сүт береді. Ал ет бағасы бойынша бір жылда 1900 тонна өнім алынып отыр. Шаруашылыққа соңғы 10 жылда 13 миллиард теңге инвестиция тартылған. Президент кәсіпорынның жетістігін оң бағалап, тәжірибені басқа өңірлерге тарату қажеттігін айтты. Я слышал о вашей деятельности, о вашей работе. Вас поэтому, в принципе, положительно оцениваю.
Сондай-ақ, мемлекет басшысына Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университетімен бірлесіп ашылған оқу кабинеті таныстырылды. Мұнда жұмысшылар өндірістен қол үзбей, агроменеджменттің қыр-сырын меңгереді. Кәсіпорын өсімдіктерді қорғайтын заттар өндіру бойынша швейцариялық Сингента компаниясымен және ауыл шаруашылығы техникасын шығарушы америкалық Джон Дир компаниясымен де осындай ынтымақтастықты жолға қойып жатыр. Өскемендегі бірегей нысандардың бірі Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университеті жанынан ашылған Лубань шеберханасы. Орталық жұмысы заманауи конструкциялық материалдарды енгізуге, автокөлікті басқару қауіпсіздігін арттыруға және көлікте жасанды интеллекті пайдалануға бағытталған. Бұл смарт-системде жол қозғалысын индустриялық саласына қатысты көрсеткен, оның үстімен смарт-арқылы қозғалысын және олар жолдың сақтауымен және өздері байланыстыратын сенсор жүйелерін құрады. Бұның көмегімен студенттер жол көлік оқиғаларының алдын алу шараларын зерттейді және көлік ағынын реттеу сол туралы есепке шығарып практикалық сабақтар өтетін болады. Лубань шеберхана дегеніміз ол халықаралық үлкен жоба. Осы 20-дан астам мемлекеттерде осындай Лубань шеберханасы ашылған. Қытай кәсіпорындар қазіргі таңда осы бағытта лидер болып есептеледі. Одар қазір осы егер нарықты алсақ 50%-дан көбін электромобильдердің көбін Қытай компаниядар ашады. Айта кетейін, бұл орталықты құруға президенттің Орталық Азия Қытай саммиті шеңберінде Қытай еліне жасаған сапары аясында келісім жасалған болатын. Ал шеберхананың өзі былтыр 1990 айында ашылды. Мемлекет басшысы Ольга Рыпакова атындағы жеңіл атлетика орталығы мен оның базасында ашылған олимпиадалық резерв мектебін аралап көрді. Қазақстанның жеңіл атлетикадан барлық қысқы чемпионаттары осы жерде өткізіліп келеді. Бүгінде орталықта 700-ден астам бала жаттығады. Былтыр олар 281 медаль жеңіп алған. Соңғы 9 жылдан бері Рыпакова атындағы турнир өткізіліп келеді. Оған World Athletics Continental Tour деңгейі берілген. Жетістіктер бар, енді оны еселеу қажет. Ол үшін Ольга Рыпакова жүлде қорын арттырып, манеж жабынысын жаңарту қажеттігін айтты. Жас спортшылар да өз армандарымен бөлісті. Аты жөнім Рамазанова Аружан, Оралхан Бөкей атындағы номер 44-ші лицейінің 11-ші сынып оқушысымын. Жеңіл атлетикамен 12 жасынан айналысып, 6 жыл көлемінде қалалық, облыстық, республикалық жарыстарының жүлдегерімін. Болашақта білікті дәрігер болғым келеді. Және де Ольга апайымыз сияқты отанымның көк байрағын желбіретіп, ел абыройын халықаралық деңгейге көтергім келеді. Арман орындалсын. Рахмет. Өскемен өндірісі өркендеген аймақ. Медицина, мәдениет пен спортта да бағындырған белес аз емес. Мемлекет басшысы аралаған нысандардың жұмысына оң баға берді. Аталған кәсіпорын мекемелер тек Шығыс Қазақстан өңірінің ғана емес, бүкіл елдің дамуына серпін беретін алдыңғы қатарлы нысандар. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Айдос Ентебеков. Хабар. Президент телерадио кешенінің көмегімен. Өскеменнен.